Сәлем достар, сіздермен бірге мен Адигон. Бүгін біз Roblox'тан Моанадан қашатын боламыз. Видео басталмастан бұрын арнаға тіркеп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мынаны қараңыздар, алдында біз Мауиден қашып едік қой, тау енді Моана. Сіздерге айтып едім ғой, комментарий жазып кетіңіздер, түсірейін ба деп. Сіздер жазыпсыздар, түсір, түсір деп. Сөйтіп, міне түсірейтін. Мынау тура алдындағыдай ма дедім ғой. Қарасаң, іштен мінесің, бүйтіп мінесің, бүйтіп ұрасың, былай өтесің, ұрамыз, сындырамыз. Дәл алдындағыдай ғой іште. Бүйтіп өте саласың. Іште біреу жүр. Мә, мынаны қара. Мынадан өтесің. Былай, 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 былай. Моананы тағып алмайын ба? Міне. Моана, Моана болып Моанадан қашамыз. Қалай қалай болып кетті сонда? Моана болып Моанадан қашамыз. Өлі, не шығып кетті? Так, өтеміз. Ау, ары қарай кетсін. И жүгіремін. Басамыз, қаш. Дәу таяғын ұстап апты. Моана, Моананы қуалап баратыр. Достар. Қара, Моана, Моананы қуалап баратыр. Мен Моана болып жүрмін ғой. Так, мынадан былай өтеміз. Ой, мынау изи алдында өттік қой, іштің бәрін. Тур сол ғой. Там өзгермеген ба? Көрейікші кән. Так, мына жақта тур сол. Туалет жоқ, күректі аламыз, қазамыз. Чық, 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 чық. Былай өтеміз. Былай. Былай. И вот былай. Мәшіттерден секірмейсің ғой, так былай секіру керек еді. Былай секіремін. Былай келе бересің, өте бересің, жүгіріп. А, қатты секірмейсің. Аузын қара. Аған мінесің. Біле, қатып қалды ма? Хоп. Былай. Әшттен алдындағыдай тас домаламайды. Өлі, не шығып кетті? Айттым ғой, домаламайды деп. Рахат. Домаламайды, бүйтіп жүре бересің. Достар, сіздер құр отпай арнаға тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Құр отыра бермеңіздер, қарап. Олай болмайды ғой. Әштен алдындағы бар, жасыл бар дейден қашамыз. Әштен Моананы қоймай ма? Мау дейді ма? Ойбай, мынау қатты жүгіреді осы ше, қарны қампиып ап. Осы Барриден де қашқан видеомыз бар, достар, каналда көріп кетсеңіздер болады. Бәрі каналда тұр. Тағы качок Барриден қашқан видеом бар осыдан алдын. Соны да қарап кетіңіздер. Өлі, түсіп кеттім. Ей, ұстап алған несі? Құлап кеткенімше. Тіп-тіке. Кел, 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 кел. Адам былай. Адам былай. Ей, не шығып кетті? Кел, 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 кел. Құладым ғой қайттан. Жынды екенсің ғой. Не үшін құлап жатырмын мен бұдан? Ей, секірген несі? Секірмей өйтіп сен. Ей, өте алмай қалып жүр ғой. Секіре алмайтын болып қалған ба? Қатып жатыр просто жеме. Мынадан былай, мынадан былай. Өтеміз. Құлап қалған болмады. Іштен былай. И мына қара. Былай. Іштен қатты жүгіретін емес бе? Кеттік. Ұшың, секірмейсің бұдан да рахат. Секірмей жүре беретін қылып қойғым. Кішкентай балдар ойнайтын қылып па? Хоп, хоп, хоп. Ей, құлама. Қатып жатыр ғой. Былай, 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 былай. Іште не бар? Кекіретке. Ойбай, кекірді ғой. Жап-жасыл болып шықты ғой кәдімгідей. Іштен кладоваядан аламыз. Мынаны аламыз да. И кеттік. Адам былай, былай и былай. Қашамыз. Іште біреу жүр ғой. Мынау пайдаланып шығып кетпей ме? Кете барай. Ойбай. Кет бар. Дым білмейтін сияқты ғой. Ей, итеріп тастаған несі ауру. Жынды екенсің ғой, итерген несі? Болды, давай өзің келе бер. Қалып кетті. Значит, тағы біреу жүр. Адам көп қой. Ей, құлап кеттім ғой. Көп құлап жатырмын ба что-то? Қатып жатыр ма сәл? Былай итеріп жатыр ғой кәдімгідей. Секіреміз, тез-тез секіріп-секіріп өтіп кетеді. Ладно. Вот осылай. Мәшіттен трубалар. Жаттап алдық қой, алдында өте беріп. Былай. Үй, ортасына түсіп кетесің. Абайла. Абайла, абайла дейді. Одан кеп былай. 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 Үй, түсіп кететінсің ғой осының. Ортасын дәу қылып ашып қойған. Мынадан мынаған мінесің. Мынаны ашасың да, үй тұрасың да, анаған секіресің. Былай, мынаны басасың да, астында біреу жүр, әне жүр ғой, анау Мария дей ме? Әлі жүр ғой анау. Өте алмайды екен. Қалды ғой, мен жаңа өтіп озып кеттім. Менің алдымда жүреді ғой. Әне жүр. Хоп. Жете алмайды ол маған. Жету үшін қайда оған? Маған жету қайда? Қиын ғой маған жету деген. Іште басым өткенде тіреліп қалады ғой. Тіреліп өте алмай зорға өтіп, бір бәле істеп ақ қой. Бойым ұзын. Хоп, былай. Былай. Кеттік. Анау жел емес пе, ана итеретін. Зорға өтіп ақ қой осыны. Бәле ғой анау. Просто өтетін едім де, қата беретін еді ғой. Осы қата беретін бәле де. Хоп, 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 хоп. Ей, соңғысына кеп құладым ғой. Қап, мынау бәле болды. Соңына кеп қатып қалғанынша қата беретін ау. Ерте секірдім. Сарға келгенде секіру керек те. Былай, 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 былай. Құлай қатпайтын қылса болады бұны. Мә, мынау тағы құладым. Былай, былай. Былай, былай. Ерте секіріп қойып жатырмын. Неге ондай? Ерте секірмейміз. Сарға келгенде секіреміз. Сарға келгенде, сарға келгенде, сарға келгенде, сарға келгенде, сары, сары, сары. Ух, өттім. Зорға өткесін. Бірінші попыткадан өтетін нәрсені өте алмай кеткенімше. Так, секіреміз. И аспанға ұшып трубаға кіреміз. Мынадан түсеміз. Атыспайтын ба едік мынадан? Былай. Қаш. Шеф повара призвать дейді. Ей, тез-тез жүр. Ата-аныма бір бәле осы аңғарса бетіме жабыстырды. Ей, ал. Қаш. Ей, қаш. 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 Ат. Ат. Атамыз. Былай атамыз. Ат. Хоп. Так, атамыз өлейін деп қалды, достар. Жаңа сөйлемей қалған болмаса жарылды. Ух, оңай өттік қой уже. Алдында ше қиналып кеттік қой. Видео соған болады. 22 минут болды, мынау бөле болып кеткен жоқ қой. 20 минут болған жоқ. Ұзақ болып. Бұл жол тез-тез өттік. Уж білесің ғой. Шамал сөйлемей қалған болмаса не жетті. Беріліп кеттім просто сөйлемей. Ұмытып кетіппін ғой. Тап-тыныш болып қалғансың ғой. Видео түсіріп отқанымды ұмытып кеткенсің ғой. Сіздерге арнап видео түсіреміз біз деп. Так, былай. Достар, айтпақшыдай, біздің арнада 200 подписчик болды. Сіздерге рахмет. Енді сөйтіп-сөйтіп жетіп 300, 400, 500, мыңға жетейік. Цель, мақсатым 1000 подписчик. Сол кезде бір бәле ойнатам ба деп қоям. Бір бәле істеймін. Білмеймін не істейтінімді. Так, мынаны қоямыз. Мынаны аламыз да. Былай қоямыз. Ей! Мен анау. Құладым. Қап, өте алмай қалғаным ше. Тез-тез өтейік. Бірақ бір жерді өте алмай қалдық. Бүгін оңай жерлерді өте алмай, қиын жерлерді өтіп кетіп жатырық қой. Сол сондай болып отыр. Хоп. Құлап түспе. Құламады. Бетіне данаттың заттары шыға беретін жаман екен де. Осылай, хоп. И кеттік. Атысамыз. Атамыз, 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 атамыз. Атамыз. Былай атып алайық. Атып аламыз, атып аламыз. Атып аламыз. Мына қолына атамыз, мына қолына. Ат, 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 ат. Ойбай. Так, атамыз. Атсамыз, атсамыз. Былай атамыз. Былай, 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 былай. Давай. Шамалы қалды, өледі. О, жарылды. Айттым ғой, жарылды. Сватпен кетеміз. Қара, жаратка. Есікті. Бұдыш, айттым ғой. Басып келеді. Уи! Аспанға атып жүрсең ге. Аңғарсай, аңғарсай ұшып жүр. Былай атамыз. Былай атамыз. Былай гамбургер атып жүр қой, ананас бер атып жүр қой. Кеттік былай. Ей, өтеміз. Бітейін деп қалды үш. Өтеміз осымен. Ей, құлап кеткен несі? Құламаңдаршы соңына келгенде. Осы жер алып тастайсыз болмай ма екен деймін да. Өзіміз итак паркурмен қашып келе жатсақ, ақ паркур беріп қойған ғой. Өттік, бірақ изи паркур да. Изи вертолетқа мінеміз. Қаштық, достар. Бұдыш атып отырайық. Міне отырмын ғой мен. Вертолетта. Кім айдап отыр мынаны? Адам түсінбейтпін. Так, бітті осымен. Ал достар, осымен видео аяқталды. Видео ұнаса арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Давайте, достар, пока, чао!